Ақтөбеде бүтін бір отбасын пұшақтап кеткен күдікті қамауға алынды. Ол қарақшылық жолмен пайда таппақ болған 23 жастағы тұрғын екен. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қандығол қарақшы остан 2 апта бұрын ашық тұрған балкон терезесінен пәтерге кірген. Сол кезде ұйқысынан оянып кеткен 35 жастағы келіншек пен оның 16 жастағы ұлын пұшақтап өлтірген. Ал 13 жасар оқушы қыздың мойнын тілгілеп 5 рет пұшақ сұққан. Қансырап жатқан қыз бала тәртіп сақшыларына хабарласып көмек сұрап үлгеріпті. Сол кезде жансақтау бөліміне жеткізілген оқушының қазір беті бері қарап палатаға шығарылды. Ал күдікті қылмысын мойындапты. Енді қарақшылық жасап бірнеше адамды өлтірген үшін айыпталып тергеліп жатыр. Бұл қылмысты жасады деген күдікпен 23 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Ол жиналған дәлелдемелердің салмағымен қылмыс жасаған мойындады. Қазіргі уақытта оған қатысты бұлтартпау шарасы таңдалып, қамауға алынды.